Ел қатарлымыз деп ептеп септеп жүрген ағайын сейсенбіде абдырап қалды. Теңге мен доллардың теңгерімі өзгеріп, 1 доллар 185 теңгені көрсеткенде, қаржысын доллармен сақтайтын құйқалы қазақтардың қылпығы да қисаймаған шығар. Алайда бірді бірге жалғап, азынаулақ теңгесін төсектің асына басып, анан аламын, мұнан аламын деп армандап жүрген бұлайғы жұрт қап деп бармақты істеп қалды. Тіпті жөпілдемде адамның ойына келмейтін жоқ қой. Бұлқынған сайын еуропалықтардың мойындарын қажап болған экономикалық дағдарыстың қамыты тайға тасталған құрықтай біздің мойнымызға түсті ме деп зәреміз қалмады. Дегенмен сол күннің ертесіне ұлттық банктің төрағасын қабылдаған мемлекет басшысы дүйім жұртты дүрлікпеуге шақырды. Курстың 20%-ға өзгеруі бәсекеге қабілетті бағам қалыптастыруға көмектесті. Және экономиканың тұрақты дамуы үшін қажет болған шара. Сондықтан ел дүрлікпесін деді президент. Ал ұлттық банктің төрағасы не дейді? Қайрат Келімбетов осы аптаның басты жаңалығына қатысты апта кезетке арнайы сұхбат берді. Зейіндеріңізге ұсынамыз. Қош келдіңіз. Қайрат Иматұлы, кім ұтты, кім ұтылды? Жалпы экономикамыз ұтты. Өйткені экономиканың тұрақты жағдайда одан әрі өсу туралы ұлттық банк үкіметпен бірлесіп арнайы талдау жұмыс жасады. Осы 6 айдың ішінде біз қатты қарадық не болып жатқаны, басқа әлемде не болып жатқаны. Сіз білесіз, осы 2007 жылдан кейін көп кризистер болды. Сол кризистің жағдайы бойынша Европа мемлекеттері қиын жағдайды. Қытай экономикалы қатты өспейді, Россия экономикалың көсуі өте қатты емес. Сондықтан тағы да біз қарадық, Америка ақштың экономикасы қазір жақсы жағдайда. Олардың шешімі бойынша қазір олар өздерінің экономикалық қолдау бағдарламаның қысқарты. Сол қысқартқаны тағы да бір себеп болды. Инвестиция себеп болды, өйткені олардың жағдайы қазір дұрыс. Бірақ та соған қарап, көп инвесторлар дамушы елдерде инвестициялар жасаған. Ол қазір дамушы елдерден тағы да дамыған елдерге қайтып келді. Сондықтан біз көрдік, осы қаңтардың ішінде 22 дамушы елдердің валютасы төмен, курс бағасы төмендетті долларға қарағанда. Тағы да біз қарадық, Ресей рубльдің қандай жағдайы болады. Бұрынғы жылдарда оның бағасы төмендетті, 2003 жылда 7%-ға төмендетті. Қаңтарда да сіз білесіз, 35 рубльге бағасы 35 рубльге дейін төмендеді. 2003 жылда жалпы біздің экспортымыз қысқарды және импортымыз өсті қатты. Ол бізге әсер еткен, өйткені біздің экспортталау және импорт алмастыратын индустрияларға ол өте дұрыс емес әсер. Сондықтан оларды қолдау үшін жалпы валюта саясатына біз өзгерістер енгіздік. Қайрат Иматұлы, қазір көпшіліктің көңілінде қалаң, ұлттық банктің осы шешімінен кейін елде инфляция болмайды ма дегеніңіз? Ол өте дұрыс мәселе, өйткені жалпы сондай девальвациядан кейін бағалар өседі. Әрбір елде ол сондай нәрселер болады. Бірақ та біз үкіметпен бірлесіп 8%-дан үлкен инфляция өсу болмау үшін біз арнайы жұмысты жасаймыз. Ол арнайы бағдарлама болады. Ең маңызды тауарларды және мысалы сүт пен нан және мұнай тауарларды соған қатты бақылау жұмыс істейді. Біз сондай жұмысты қатты қараймыз. Бірақ та сондай бағалардың кішкене өсуі болады, біз осы өсумен күресеміз. Ал енді сырттан қарыз алған екінші деңгейлі банктердің ахуалы қалай болмақ? Олар ұтты ма, әлде ұтылды ма? Сондай мәселе 2009 жылда болды. Өйткені сырттан алған банктердің жалпы көлемі 45 миллиард доллар болды. Қазіргі сол осы 5 жылдың ішінде мемлекет, үкімет, ұлттық банк және Самұрық-Қазына қоры жасаған жұмыс сол банктерге көмектесіп, бұл жалпы көлемін біз 11 миллиардке астам қысқарттық. Сондықтан менің ойымша ол жалпы қазіргі бізге үлкен проблема болмайды. Қайрат Иматұлы, мына сұрақ қызық болып тұр. Мысалы, жаһандағы мұнай бағасы қатты өзгермесе де, дәл осындай шешім қабылдауға не түрткі болды? Бізге мұнай бағасы өте маңызды, бірақ та тек қана бұл фактор емес. Макроэкономикалық әлемде қандай өзгерістер болады, біріншіден
Россиядің рубльдің жағдайы қандай, Қытай және Европа одағы қандай экономикалық жағдай, және тағы да бір өте маңызды жағдай ол біздің валюта резервтердің көлемі. Сол барлық себептерін бір формулаға жасасақ, сондай шешімге келдік. Енді соңғы сауалын кішкене бейресмилеу. Мысалы, бас банкир өзінің ақшасын қай валютада сақтайды? Долларға ауыстырып үлгердіңіз бе? Мен зарплатым теңге шотында жатыр қазір. Соны тек қана теңгеде мен ұстаймын, өйткені ол менің жауапкершілігім енді. Қайрат Нематұлы, Қазақстан ұлттық арнасына арнайы сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Рахмет.